Дәл осы сәтте елімізге ресми сапармен Өзбекстан Республикасының президенті Ислам Каримов келді. Қос ел көшбасшылары жоғарғы деңгейдегі екі жақты кездесулер өткізеді деп жоспарлануда. Қазір тілшіміз Назерке Абдрахманқызы мәртебелі мейман ұшып келген Астана халықаралық әуежайынан бізбен тікелей байланысқа шыққалы тұр. Назерке, бұл сапар несімен ерекшеленеді? Тараптардың кездесуінде қандай мәселелер талқыланады деп күтілуде? Рахмет, Жанар, қайырлы кеш, құрметті көрермендер. Қазір ғана Өзбекстан Республикасының президенті мінген ұшақ Астана халықаралық әуежайына келіп қонды. Бұл сапар аясында екі ел көшбасшылары былтыр Нұрсұлтан Назарбаевтың Өзбекстанға барған кезінде қол жеткізген уағдаластықтарды жүзеге асыруға бағытталған бірқатар мәселелерді талқылайды деп күтілуде. Атап айтар болсақ, сауда, экономикалық, су, энергетикалық, көлік және мәдени гуманитарлық салаларды дамытуға баса назар аударылмақ. Бұл ретте екі елдің алыс-берісі мен барыс-келісі жыл санап артып келеді. Мәселен, былтыр өзара тауар айналымы 2 миллиард долларды құрады. Бұл 2012 жылмен салыстырғанда 5,15%-ға көп. Ал биылғы жылдың 9 айының қорытындысы бойынша өзара сауда айналымы 1,5 миллиард доллардан асып отыр. Сонымен қатар 2005 пен 2014 жылдың бірінші жарты жылдығына дейінгі аралықта елімізге Өзбекстаннан 15 миллион доллар тікелей инвестиция тартылған. Ал онда Қазақстан инвестициясының қатысуымен 200-ге жуық компания жұмыс істейді. Оның жартысынан көбі бірлескен кәсіпорындар. Айта кетейік, екі елдің дипломатиялық қарым-қатынасы осыдан 22 жыл бұрын орнаған болатын. Содан бері әріптестік көкжиегі саясат, экономика және мәдени гуманитарлық салаларда жалғасын тауып, бүгінде өз нәтижесін беріп келеді. Жанар. Рахмет, Назерке. Естеріңізге сала кетейік, бізбен тікелей байланысқа шыққан әріптесім Назерке Абдрахманқызы болатын.